Dostlar, barlıqtarına selam, kanalıma hoş geldinizdir. Bugünkü video, kişkentay sabi kütüp otkan atanalarga, nemese däl qazırğa taŋda sonday kişkentay perişte süyüp otkan atanalarga arnalady. Menin kolumda bir kerimettey bir dünya tur. Ol kişkentay periştenin kündeligi. Давайте мен сіздерге осыны қысқаша көрсетіп өтейін. Олай болса, кеттік. Егер сіздерде кішкентай періште болса, мен осы жақында қызды болдым. Соған осындай күнделік шығарып алдым. Өзім үйде отырып. Бірақ қазіргі таңда бұндай күнделіктер кез келген қалада фотостудияларда сатылады. И тапсырыс бойынша сіздің көңіліңіздегідей шығарып береді. Бұның көк түсі бар, жігіттерге арналған. Менде кішкентай қызым бар, соған арнап өзім үйде принтермен шығарып алдым. Тамашалаңыздар. Міне, орысша, қазақша, орысша, мына бет қазақша. Привет, это я. Енді мен интернеттен дайын шаблон скачать етіп алдым да, жүктеп алып, соны принтер арқылы шығардым. Кейбір жерлерін фотошоппен өзгерттім. Мысалға, мына бетін менің есімім мен мағынасы. Міне, хороший кадр дейді. Менің сүйікті атам мен әжем. Фотостудияда сатылатын шаблондар, оған сіздер өздеріңіз сурет жабыстырасыздар. Менде үйде принтер болғандықтан, мен өзім осылай сразу шығарып алдым. Міне, менің анашым, менің әкешім. Біз өте үлкен отбасымыз. Мынау менің туған ағамның отбасы. Міне, Нұрдәулет көкем деп жазып қойдым, астына әкемнің туған ағасы. Маржан жеңгеміз. Менің қарындастары. Не отпечаток ладошки, ертең мамасы қолын қойып. Кішкентай кезіндегі еске алып қалады. Мынау менің інім. Осындай бір керемет дүние бар екен. Әр айда салмағы қанша болды, бойы қанша болды, соны жазып отырсаңыздар болады. Мынау менің қарындасым, Динара деген. Снимок УЗИ. Негізі мына жерде 16 бет, бірақ сіздердің тапсырыстарыңыз бойынша 20 бет, 30 бет қылып шығарып, әр бетке сіздер өздеріңіз суреттеріңізді клейлеп жабыстырсаңыздар болады. Біздің берекелі отбасы. Бұны мен фотошоппен өз қолдан жасадым, сондықтан міне ешқандай сурет жабыспаған. Бірақ тапсырыс бойынша 5000 теңге болар, 10000 теңге болар қазіргі таңда. Сіздер де осылай шығарып алсаңыздар болады. Ал дайын алам десеңіздер, ол жерге сіздер өздеріңіз жабыстырасыздар. Міне, қайтысы, қай кезде, қайсысы бірінші шықты. Осындай бір кереметтей. Сыртында қабы мен. Жақсы, барлықтарыңызға кеңес беремін. Егер кішкентайларыңыз болса, жігіттер көріп отқан болса, бұл видеоны әйелдеріңізге осындай кішігірім сыйлық жасасаңыздар болады. Бұл естелік болып қалады. Құдай қаласа, кішкентай періштелеріңіз өседі. 15-20-ға келген кезде осыны көрсетсеңіздер, қандай күшті естелік. Болды, назарларыңызға рахмет. Осындай видеоны лайк басып кетіңіздер, комментарий жазып кетіңіздер. Балбыбегім балапаным менің, аялайды алақаным менің. Арайлансын атар таңың сенің, балапаным менің, балапаным менің.